Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімі. Бүгін біз квант сандарының екінші бөлімін жалғастырамыз. Бүгін электрондық конфигурацияны сызып үйренеміз. Электрондық конфигурация. Сонымен оқушылар, кез келген біз элементтің электрондарының қажеде қалай орналасатынын сызып қараймыз. Қарапайым элементтерден бастап көрейік. Мысалға натрий. Натрийде бізде 11 электрон бар. 11 электрон. Осы электронда 11 электрон қалай орналасады? Қай деңгейде, қай деңгейшеде, қай орбитальде? Иә, осының барлығын біз қазір қарастырып көреміз. Ол үшін екі түрлі әдіс бар. Орналастырудың. Біріншісі қарапайым, оңай мнемоникалық әдіс. Мнемоникалық. Екіншісі Кличковский ережесі. Кличковский әдісі. Екеуінде көреміз, өздеріңіз қайсысы сізге ыңғайлы, соны қолдансаңыздар болады. Мнемоникалық әдіс. Біз барлық белгілі жаңағы орбитальдерді орналастырамыз. 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 3d, 4s, осылай пирамида тәрізді сызамыз. 4p, 4d, 4f, 5s, 5p, 5d, 5f. Бізде оқушылар 5-ші деңгейде f-тан бөлек g, h сияқты деңгейшелер кездеспейді. Сондықтан f бұл максималды шегі. 6s, 6p, 6d, 6f. Бұнда да сонда f-тен кейін бізде болмайды. 7s, 7p, 7d және 7f. Өздеріңізге белгілі 8-ші бізде қабат жоқ. Сондықтан барлық осы уақытқа дейін белгілі элементтер, яғни 118 элемент, осы 7 периодта орналасады. Сондықтан бізде 8s деген әзірше жоқ. Болашақта егер де 8-ші периодта орналасатын элементтер ашылатын болса, онда бізде келесі қатарды сызсақ болады. Қазірге оның қажеті жоқ. Енді осында пирамида тәрізді сыздық, ешқандай қиындығы жоқ. Кез келген тапсырма келген кезде, сұрақ болған кезде осыны сыза салып, енді диагональ өткізесіздер. Жоғарыдан бастап төменге қарай қиғашына диагональ. 1s-ті кесет, 2s-ті кесет, одан кейін 2p мен 3s-ті кесет. 3p 4s, 3d 4p 5s, 4d 5p 6s, 4f 5d 6p 7s, 5f 6d 7p, 6f 7d және 7f. Осылайша біз қиғашына диагональ өткіздік. Енді рет бойынша орналастырамыз, жоғарыдан төменге қарай. Бірінші рет 1s, екіншісі 2s, үшіншісі 2p, одан кейін 3s, одан кейін 3p, келесі 4s. Қарасаңыздар, 3p-ден кейін 4s кетті. Өткені біздің диагональіміз осы бойынша жүріп жатыр. Ал 3d-іміз қалып қойды. Келесі 3d, одан кейін 4p, 5s, 4d, 5p, 6s, 4f, 5d, 6p, 7s, 5f, 6d, 7p, 6f, 7d және 7f. Электрондардың орналасу реті осы бойынша жүреді екен. Яғни, мысалға кез келген нәрсенің үйлестірген кезде өзінің реттілігі болады. Электрондардың орбиталь және деңгейше бойынша орналасу осы ретпен жүреді екен. Бұл мнемоникалық әдіс. Енді қазір бір мысал көрейік және осы мнемоникалық әдісті қолданып анықтайық. Мысалға қорғасын плюмбум, онда 82 электрон бар. 82 электрон. Осы электрондарды біз деңгейше бойынша, орбиталь бойынша орналастырып көрейік. Бірінші бізде 1s-тен бастаймыз. 1s-те қанша электрон сияды? Бұл деңгейшеге байланысты. S-қа бізде 2 электрон максимум. Сонда 1s-ке 2 электрон саламын. 2s-те 2 электрон болады. 2p-де 6 электрон болады. P-де 6 максимум. 3s-те 2. 3p-де 6 максимум. 4s-те 2. Келесі 3d. D-де бізде 10.
келесі 4p, 4p да бізде 6-ау, 6 электрон, 5s 2-ау, 4d 10. Енді қазір қанша болғанын санап көрейік. 82-ге жеттік пе? 2 2 6 10, 2 6 2 10 20 30 38 48. Әлі бізде бар, иә, 48 болдық. 4d. Келесі 5p да 6-ау. 6s да 2. 4f да 14. Бізде 48 болды. 2-ні қоссақ 50, 56, мынау мен 70 болады. Бізде әлі 12-сі бар, иә? 4f 14, 5d 10, 6p, мынау мен 70 болды, мынау мен 80, енді 2 электрон, 6p де 2. Сонда қорғасын 82-нің электрон конфигурациясы осылайынан орналасады екен, иә? 6p 2-мен аяқталады. Бұл жердегі бізге ең маңызды негізгі орбитальдер, бұл ең соңғы деңгейдегі орбитальдер. Ол ең соңғы деңгей қандай? Бірінші деңгей, екінші деңгей, 3, 4, 5, 6, міне, ең соңғы деңгей бізде 6-шы деңгей. Сонда барлық 6-шы деңгейдегі орбитальдерді сызайық. Ол 6p2 және 6s2. Сонда қорғасынның конфигурациясын біз қысқаша былай жазамыз. Қорғасын 6s2 және 6p2 мен аяқталады деп айтсақ болады. Қалған электрондарымыз осы осының алдында деп есептеледі. Мынаның алдында орналасады деп есептеледі. Дәл осы әдіспен сіздер кез келген элементтің электрондарын, оның конфигурациясын сызып үйренесіздер. Әрине, кейбір ерекшеліктер бар, оны тағы да айтамыз. Енді Кличковский әдісімен істеп көретін болсақ, Кличковский әдісі бойынша электрондар деңгейшеде және орбитальде олардың энергетикалық деңгейінің өсу ретімен орналасады деген ереже. Яғни, ең бірінші энергетикалық деңгей төмен электрондар орналасады, одан кейін энергиясы жоғары электрондар орналасады. Яғни, ең төмен энергияны қалай есептейміз? Оны біз бас квант саны мен орбиталь квант санының қосындысы арқылы есептейміз. Біріншісі, 1s-тің бас квант саны қандай? 1. Ал s-тің орбиталь квант саны қандай? 0. Сонда 1s-тің энергиясы 1-ге тең. Кличковский ережесі бойынша. Енді екінші. 2s-тің бас квант саны 2, орбиталь квант саны 0, 2-ге тең. 2p-дің бас квант саны 2, орбиталь квант саны 1, π 1-ге тең, сондықтан 3. 3s-тің бас квант саны 3-ге тең, орбиталь квант саны 0, сондықтан 3. 3p-дің бас квант саны 3, орбиталь квант саны 1, тең 4. 4s бас квант саны 4, орбиталь квант саны 0, тең 4. 3d бас квант саны 3, орбиталь квант саны 2, тең 5. Енді қараңыздар, не себепті біз 4s-ті бірінші толтырдық 3d-дан бұрын? Себебі 3d-дің энергиясы 4s-ке қарағанда жоғары, Кличковский ережесі бойынша. Ал егер де энергиялар бірдей болатын болса, онда біз бас квант санының қайсысы төмен, соны бірінші толтырады екенбіз. Мына жердегі 2 яғни 2π мен 3s-тікі ұқсас, алайда 2π-дің бас квант саны төмен болғандықтан 3s-ке қарағанда, сондықтан 2π-ді бірінші толтырамыз. Ал 4s пен 3π-дікі ұқсас энергиялары, алайда 3π-дің бас квант саны төмен болғандықтан оны бірінші толтырамыз. Одан кейін энергиясы 3d-дігі жоғары екенін көріп тұрмыз. 3d-ден кейін 4π, себебі оның бас квант саны 4, орбиталь квант саны 1 тең 5. Одан кейін 5s, ол 5 плюс 0 тең 5. Олардың бас квант санының өсу ретімен орналасқанын көріп тұрсыздар. Дәл осылайша біз барлық орбитальдердің және деңгейшелердің энергиясын анықтайды екенбіз. Сол энергияның өсуімен біз электрон конфигурациясын сыза алады екенбіз. Қай әдіс сіздерге ыңғайлы және оңай, соны қолдансаңыздар болады. Мнемоникалық әдісте пирамидасыздар, қиғашынан жүргізесіздер жоғарыдан төмен. Кличковский әдісі бойынша бас квант саны мен орбиталь квант санының қосындысын табасыздар, энергияларын шығарасыздар, төменнен бастап жоғары қарай орналастырасыздар. Екеуі де оңай. Енді бір тағы екі ерекшелік туралы айтып өтейін. Бұл бізде ауыспалы металдардың ішінде мыстың және хромның энергетикалық деңгейінің толтырылуы, яғни конфигурациясы өзгеше болады. Хромда бізде 24 электрон бар. Енді осы
Kılıçkovski әсімі 10 толтырып көрейік. 1S2 хромдікі, 24, 2S2, 2P6, 10 болды, 3S2, 12, 3P6, 18, бізде әлі 6 электрон бар, келесі 4S2 толады, және 3D. Так, бізде 10, 20, және 4 ек, міне, 3D4. Болу қажет, я Кличковский ережесі бойынша. Алайда, оның конфигурациясы бұлай толтырылмайды. Оныңқы 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, және 3D5 болып толтырылады. Бұған, қалай ойлайсыздар, жауабын неде болуы мүмкін? Естеріңізде болсын, электрон конфигурация толған кезде электрондардың ең бірінші мақсаты ол толтырудан бөлек ең тұрақты электрон конфигурациясына жету. Яғни энергия бойынша ең тиімді. Мысалға сіздер бір зат алған кезде ең тиімдісін аласыздар, баға жағынан, сапасы жағынан, оның қолдану ыңғайы жағынан ең тиімдісін. Дәл сондай сияқты электрондар ат ядроның айналасында орналасқан кезде олар ең тиімді энергия жағынан және кеңістіктегі олардың пішіндерінің тиімді нұсқасын таңдайды. Ал 4S1 мен 3D5-нің қандай тиімділігі бар? Бұл жерде 4S1 бізде жартылай толған орбиталь. 3D5 болды жартылай толған орбиталь. 3D5 былай орналасады. Бізде оқушылар 2 ең тұрақты конфигурация бар. Бұл толық толған конфигурация. Мынадай. Пи болатын болса, ол пидің толғаны, эстің толғаны бұлар ең электрондардың ұмтылатын конфигурациясы. Екінші орында ол жартылай толған конфигурацияға ұмтылады. Енді қараңыздар, хром егерде 4S2, 3D4 болатын болса, оның 4S-і толады, алайда 3D-і толмай қалды. Сондықтан оған 2 деңгейшенің де тұрақты болуын қалайды. Сөйтіп 4S1-ді жарты қылады. Осы 4S1-дегі екінші электронды, 4S2-дегі бір электронды D-ға жіберетті. D-ді тағы бір электронмен толтырып, тұрақты конфигурацияға жетеді. Мыста қандай? Мыста 29 электрон. Кличковский бойынша ол 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 18 болды. Бізде 11 электрон бар. 4S2 және 3D, енді қараңыздар, 10, 18, 20, бізде 9 электрон бар. 3D9. Бұл Кличковский ережесі бойынша болу керек конфигурация. Қалай ойлайсыздар? Мыстың конфигурация осындай ма? Жоқ. Оның конфигурациясы, қажеке сәк, бұнда ерекшелік, қараңыздар, 4S2 мен 3D9, 4S1 және 3D10 болады. Яғни, 4S1, 3D10 болған кезде не өзгерді? 4S1 жартылай толды, яғни тұрақты конфигурация, 3D10 толды. Бұл да тұрақты конфигурация. Ал 4S2, 3D9 болса, 4S2 толғанымен 3D9 тұрақты емес. Бұл я толғымыз, я жартылай толғымыз. Сондықтан, мынау оған ең тиімді энергия жағынан оңай, ыңғайлы конфигурация болып табылатын болғанда. Болғандықтан мыс осыны таңдайды екен. Сонда мыс және хромда осында ерекшелік бар. Қалғандары бізде осы Кличковскийдің ережесіне бағынады. Сонымен оқушылар, бүгін біз электрон конфигурацияны сызып үйрендік. Екі әдісті қарастырдық, мнемоникалық және Кличковский. Сізге ұнаған және оңай тәсілді қолданып, кез келген элементтің электрондарының орналасу ретін анықтай аласыздар. Бүгінге осы. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Сау болыңыздар.